Сәлеметсіздер ме достар? Менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен бірге табада жасалатын оңай әрі дәмді алмалы бәлішіміздің рецебімен бөлісемін. Алдыменен 2 алмамызды алып, қабығын тазалап аламыз. Сосын оны жұқалап тураймыз. Қызып тұрған табамызға сармайымызды салып алып, туралған алмамызды саламыз. Үстіне 2 ас қасық қант салып, жақсылап араластырамыз. Енді біз алмалы бәлішіміздің қоспасын дайындайтын боламыз. Шұңқыр ыдысқа жұмыртқамызды шағып, қант қосып, қаймақ қосып, ванилин, ас содасын, сұйық май қосып, жақсылап араластырып аламыз. Сосын ұн қосып, біркелкі қоспа шыққанша араластырамыз. Қоспамызды табада қуырылып жатқан алмамыздың үстіне құямыз. Қақпағын жауып, 25-30 минутқа баяу отқа қалдырамыз. Достар, менің рецебім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий бөлімінде өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Міне біздің табада піскен алмалы пирогымыз дайын болды. Өте дәмді, әдемі болып шықты. Сіздер де жасап көріп, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Менімен болғандарыңыз үшін рахмет.